Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күнің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылық зейнеткер әйелін және саяжай жұмысшысының басынан оқ атып, кейін өзінде өлтірген. Оқиғаға қатысты полиция қызметкерлері қылмыстық іс қозғады. Қарқаралы ауданы Егіндібұлақ ауылында республикалық деңгейде қаздауысты Қазыбек бидің мерейтойы ұйымдастырылды. Төбірлі тойға еліміздің қайраткер тұлғаларымен қоса үкімет мүшелері мен шетелден де қонақтар келіп қатысты. Қазыбек бидің 150 жылдық мерейтойы қаламызда халықаралық аламан айтыспен жалғасты. Сөз додасына еліміздің және шетелдегі белгілі ақындар қатысып, көпшіліктің көкейінде жатталған мәселелерді өлеңмен жеткізді. Қарағандыда 72 жастағы зейнеткер әйелін және саяжай жұмысшысының басынан оқ атып, кейін өзінде өлтірген. Полиция қызметкерлері қарияны мұндай қадамға әйелін қызғанғаннан барғанын айтады. Біздің арнаның тілшілері қанды оқиға болған саяжайға барып, сол күні не болғанын анықтауға тырысты. Толығырақ келесі материалда. Саяжайдағы жантүршігерлік оқиға остан 2 күн бұрын болған, бірақ қанның іздері үйдің айналасында әлде бар. Ресми мәліметке сай 72 жастағы зейнеткер әуелі әйелін өлтіріп, кейін электр желілерін жөндеуге келген саяжай жұмысшысының басынан оқ жаудырған. Сонан соң қария қақпаның алдына тоң төсеп, жатқан күйде шекесіне Макаров тапаншасынан оқ атқан. Сұлап жатқан адамды көрген саяжай күзетшісі бірден полиция бөліміне хабарлаған. Сөзінше, үйдің ішінде тағы екі мәйіттің барын тәртіп сақшылары келгенде ғана білген. Әуелі ішкіштер жатырма деп ойладым. Жақындаған кезде оның беті қан екенін көрдім. Қасында Макаров тапаншасы жатты. Әрі қарай кіруге қорықтым. Ал басқа екі мәйітті мен көрмедім. Тоқ жөндеуге келген маманды зейнеткер үйдің ішінде атып өлтірген деген ақпарат бар. Ал бірнеше жыл бойы отасқан әйелінің өлі денесі есік алдындағы дәретхананың алдында табылған. Қарияның мұндай қылмысқа қызғаныштан барды деген болжамға саяжай төрағасы сүйеніп отыр. Үйткен айтуынша, ерлі зайыптылар бұның алдында ажырасқан екен. Ал зейнеткердің саяжайға тапаншаның қалай кіргізгенін басшы айта алмады. Мен түгілі зейнеткердің ұлы тапаншаны қайдан алғанын білмей отыр. Әскери тапаншада 7 оқ болған, қазір оның 4-еуі ғана қалыпты. Мен екеуі ажырасқан деп естідім, бірақ күйеуі әйеліне келіп тұратын. Қару жарақ сақтауға тыйым салынғанын, саяжайда тапаншаның қалай пайда болғанын полиция қызметкерлері анықтауға кірісті. Ішкі істер департаментіндегілер оқиғаны екі немесе одан да көп адамды өлтіру бабы бойынша тіркеп, тиісті сараптамалар тағайындапты. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қылмыстық оқиға қызғаныштың салдарынан болған. Қанды қылмыс болған саяжай өкілдері тексерісті кешелі бері екі есе күшейтті. Ал кісі қолынан мерт болған слесар жұмысшысының денесі жер қойнына ертең тапсырылады. Оның артында екі баласы қалды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданы Егіндібұлақ ауылында республикалық деңгейде қаздауысты Қазыбек би Келдібекұлының 150 жылдық мерейтойы аталып өтті. Данышпан би бабамыздың мерейтойына мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова бастаған үкімет мүшелері, облыс басшылығы мен елімізге белгілі қоғам және мемлекет қайраткерлері алыс жақыннан келген қонақтар қатысты. Шара аясында Түркістанға автокеруен жөнелтілді. Сондай-ақ жүлдеге бағалы сыйлықтар тігіліп, атжарыс күрес ұйымдастырылды. Мерейтойға келген қонақтар ұлы тұлғаның өнегелі істерін ел билеген хандарға кеңесші болып, мемлекеттік істерді шешуге араласқан атап өтті. Данышпан бабамыз көрші елдерге елшілікке барып, өзінің шешендігімен терең ойлы көрегендігімен талай сын сәттерде олжалы оралған. Оған қоса жеті жарғы сияқты еліміздің заңын жасауға атсалысқан. Қазақ елінің ішкі сыртқы мәселелерін әскерсіз, қарусыз, екі ауыз сөзбен шешкендігі де кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге болып қалмақ. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова президенттің Қазыбек би Келдібекұлының мерейтойына арнаған құттықтауын оқып берді. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзасына жылқының қылын таққан еліміз деп келетін данағой тұлғамы, халқымыздың болысы мен табиғатын ерлігі мен кеңдігін көрсетеді. Рухани жаңғыру бағдарламасын іске асырып, соның аясында тарихымызды, мәдениетімізді,
ұлттық жадымызды жаңғыртып, жаңартып жатырмыз. Бүгінгі мерейтой соның айқын бір дәлелі. Баршамызды бабамыздың әруағы қолдасын. Нұрсұлтан Назарбаев. Мерейтой аясында Қазбек бидің еңселі ескерткіші Егіндібұлақ кентінде орнатылды. Бидің мерейтойына Шығыс Қазақстан, Шымкент, Қызылорда сияқты бірнеше облыстан арнай делегация өздерінің сый-сияпатымен келді. Шара барысында облыстық қазақ драма театрының ұйымдастыру мен қойылым қойылды. Сондай-ақ тарихшылар, ақын-жазушылар, өнерпаздар, әр саланың өкілдерінен құралған Қазбек баба жолымен бабаларға тағзыматты автокеруен той болып жатқан жерден Түркістанға сапар шекті. Автокеруеннің бас демеушісі Евразиан Групп компаниясы. Бабамыздың тойын ақындар арнау айтып, облыс әкімі алыс жақыннан жиналған қауымға дүбірлі мерекенің өз деңгейіне өтуіне атсалысқан азаматтарға алғысын білдірді. Бір басына ұлттық бірегейлікті, дипломатияны, шешендікті, философияны тоғыстырған Қазбек бидің мұрасы жан-жақты зерделеуді қажет етеді. Біз би шешендік мектебін жалпы қазақстандық деңгейге көтеруіміз қажет деп ойлаймын. Бұл заман талабы. Мысалы, билер соты, дала медиациясы, әдебиет тарихта ғана емес, жастарымыз халықаралық қатынастар, заңтану, құқықтануды да оқып білуі қажет. Бабамыздың тойына Қытай, Ресей, Жапония, Монғолиядан да өкілдер келіп, сол елдегі қазақтар қатысты. Шара аясында айнала ақшаңқан 150 киіз үй тігілді. Оның 100-ін қарқаралықтар, ал 50-ден сырттан келген қонақтар тіккен. Қазбек би бабамыздың мерейтойына арналып құрылған Балқантау қорына 50 миллион теңгедей жиналған. Күрес, ат бәйгесі, айтыс сияқты сайыстардың жүлдесіне тойды ұйымдастыруға, Егіндібұлақ кентін абаттандыруға осы қорға жиналған қаржыдан жұмсалған. Оған қоса жекелей кәсіпкерлер жүлде қорына үлес қосып, ауылды көріктендіруге көмектесті. Бұл қор алдағы уақытта да қызмет атқарып, Егіндібұлақ кентінің мұқтажын өтеуге жәрдем бермек. Бірінші күннен бастап жарықтандыру мәселесі қойылған, сол жарықтандыру мәселесі көшелерге шешіліп жатыр. Міне бірінші мынау стелаға дейін жарық осы екі жақ екі көшені жарықтандырып бердік. Біз бұл қор енді бір күндік қор емес, әлі де бұл бабалары елі болғасын, бұған енді әлі де жылда-жылда бір енді мереке болады, сол бабаларға арналған қор болады деп ойлаймын. Бабасының тойына арнап, жас қаламгер Алмас Мырзахмет қаздаусы Қазбек би атты мерекелік журнал шығарды. Ол журналда бидің өнегелі істері мен шешендік сөздері және ғалымдардың бабамыз жайындағы зерттеу еңбектері жарияланды. Оған қоса екі томдық кітап та жарық көрді. Сондай-ақ көрерменнің делебесін қоздырған күрес пен ат жарысы да көпшілік қызыға тамашалады. 70 келі салмаққа дейін Едіге Сыздықов 70-ден жоғары салмақта түйе балуанның бірінші орын жүлдесін Ерсін Мұхамеджанов жеңіп алды. Ал 15 шақырымдық топ бәйгеге 23 ат қатысты. Бас жүлдені қостанайлық Оразғали Жүнісов иеленді. 30 шақырымдық аламан бәйгеде 46 ат шапты. Аламанда алғаш болып ақмолалық Батырхан Үкібаевтың аты келді. Жеңімпаздардың бәріне автокөліктер сыйға тартылды. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Қазбек бидің 150 жылдық мерейтойына орай халықаралық дәрежеде айтыс ұйымдастырылды. Жыр сайысына еліміздің және көрші елдерден топтан озған жүйріктер қатысты. Сөз додасында 16 ақын 8 жұп болып сайысты. Би бабасының тойындағы жыр сайысын қазақ өнері айтысқа бас көз болып жүрген Жүрсін Ерманов жүргізіп, республикаға танымал ақын-жазушылар мен өнер адамдары қазылық жасады. Сөз жарысында ақындар көптің көңілінде жүрген келелі мәселелерді облыс басшылығына ескертіп, өрелі ойларды ортаға салды. Би бабамыздың мерейтойында ақындар аймағымыздың еліміздің өзекті мәселелерін, тың ойларын, ел ішіндегі оқиғаларды бәрінде өрнек тілмен баяндады. Сара Тоқтамысова мен Дидар Қамиевтің айтысында халықты қырған коммунистер көсемі Лениннің ескерткіші Қарағанды жерінде әлі күнге тұрған айтылды. Ал қайраткер тұлға Әлихан Бөкейханның Қарағандыдан екі көшесі не ескерткіші жоқ. Билік өкілдері ауданға атын береміз дегені бос сөз болып қалғандығы да тілге тиек болды. Дидар Қамиев жаңа әкімнің ұлттық құндылықтарды ұлықтайтынына сенім білдірді. Біздің Ерлан ағаны көрдіңіздер, сөйле салсаң жақын бар өрен жетіп, Қазыбектің елінде ақын түгіл әкімі сөз бастайды өлеңдеді. Құтты той, Қазбек бидің тойы. Бүгінгі айтыс Қазбек биге арналған айтыс, рухына арналған айтыс. Қазбек би деген әділдіктің символы, сондықтан мен бұл айтыс бейбіше әділ өтеді деп ойлаймын. Менің ойымша енді айтыс біздің Қарағанды жерінде жиі қонақ болып тұратын болады ғой деп ойлаймын.
Ақындар салт дәстүрді, тілімізді, дінімізді ұмытқан жастарды билік өкілдерінде жыр шумағынан тыс қалдырмады. Өздеріне жайлы шешім шығаратын қазіргі депутаттар мен құқық қорғау өкілдері жалғыз өзі бір парламенттің, бірнеше министрліктің қызметін әділ атқарған Қазбек биден үлгі алса деген тілекте білдірді. Ал баянауылдық Аспанбек Шұғатайып вокзалдың алдында тұрған Қаныш Сәтбаевтың ескерткішін өзінің тапқан кенін шетелге асып жатқанына куә болсын деп қойдыңдар ма деп сын айтты. Қазылар алқасының төрағасы Асанәлі Әшімов Қазбек биге арналған айтыстың көптің көңілінен шыққанын атап өтті. Зейнетақының ақшасын мен ұрлап алған жоқпын деп тұншықты көңілің зарымға ұрлағандарды білсең де ақиқатты айтпадың, өзіңді ақтап алдың да ел сөзін айтар ерлерім жеке басын ойласа не дерсің мынау тағдырға. Қазбек бабамыздың 350 жылдығы, соған арналған бүгін ақындар айтысы. Елдің проблемасын айтып жатыр, жақсы айтысып жатыр. Халық үшін бәрі, халықтың құрметіне елдің жиналып соны қарыз алып қабылдап жатқандары өте жоғары. Сонысына ризамыз. Ақындар сөз жарысында жастарды өздеріне тартып жатқан гей клубтар мен түнгі би клубтарындағы түрлі қылмыстарға жібермей сақтап қалатын осынау айтыс сияқты ұлтымыздың ұлы өнері екендігін де атап өтті. Оған қоса елдің қамын жоқтаған ақындардың сөзі қиылып, эфирден көрсетілмей, сүбелі сөз сайысын тек интернетте ғана көрудің өкінішті екендігін де кезекті жырларында келтірді. Қаламызда жылда республикалық болмаса да айтыс үнемі өткізіліп келеді. Сондықтан бұл өңірде үлкен додаларда бәйге алып жүрген ақындар жетерлік. Кейбір республикалық жыр сайыстарының өзі бұл деңгейге жетпейді дейді айтысты ұйымдастырушы Жүрсін Ерман. Айтыстың ең басты міндеті біреуді сынау, біреуді мінеу емес. Қоғамда халықтың ішінде қордаланып отырған қазіргі көкейкесті мәселелерді ортаға салу болса, соның барлығы айтылды деп ойлаймын. Тілден бастап, діннен бастап, жастардың тәрбиесінен бастап, мына шаруашылықтағы құлдызкөл жетістіктеріміз, экспорттың айналасындағы мәселелер, халықаралық Қазақстанның беделі, елбасының абыройлығы мәселелерінің барлығы ақындардың тілімен әдемі айтылды. Айтыс сөз өнерінің шоқтығы. Бұл айтыста экспо да, ел іші мен сыртқы саясат та, көктемгі су тасқыны да, жаппай қоғамдағы жағдайлар түгел айтылып десе болады. Сөз жарысының соңында жүлделі орындар Қазылар алқасының шешімімен анықталды. Бас жүлде 3 миллион теңгені жерлесіміз Аманжол Әлтайып иеленді. Бірінші орынға тігілген 1,5 миллион теңгені қытайлық Ұларбек Минатхан, екінші орынға берілген 1 миллион теңгені Дидар Қамиев, 750 мың теңгелік 2-3 орынды Мейірбек Сұлтанхан мен Жансая Мусина қанжығаларына байлады. Барлық қатысушылар ақшалай сыйлықпен марапатталды. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы орталық және мәдениет саябағында есірткіге жол жоқ атты акция ұйымдастырылды. Нашақорлықтың алдын алу мақсатында қолға алынған шараны облыстық ішкі істер департаменті мен Гоголь атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана қызметкерлері бірлесіп өткізді. Акция аясында қала тұрғындарына ақпараттық қағаздар таратылып, зиянды әуестіктің ауыр салдары түсіндірілді. Бұл күні орталық саябаққа келген қала тұрғындарына акция ұйымдастырушылары ақпараттық буклеттер таратып, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Нашақорлықпен күресің маңыздылығы күн санап артып келеді. Себебі зиянды әдетпен әуесенгендердің қатары азаятын емес. Александр Бузук, облыстық ішкі істер департаменті, есірткі бизнесмен күрес басқармасының бөлім басшысы. Есірткінің қармағына бір ілінген соң одан қайтып құтылу екі талай дейді Александр. Айтуынша, қоғамды есірткіге тәуелділіктен тазарту, нашақорлықтың алдын алу акциясы қаламызда жиі ұйымдастырылады. На протяжении уже, наверное, 3 лет. Біз есірткіге жол жоқ акциясын жиі ұйымдастырып отырамыз. Мысалға соңғы 3 жылда біраз өзгерістер болды. 3 жыл бұрын тізімде тұрған есірткі қолданушылар саны 3000 болса, қазіргі таңда 2099-ға дейін азайған. Менің ойымша, есірткі пайдаланушылар санының төмендеуіне біз ұйымдастырып отырған игі шаралардың әсері мол. Гоголь атындағы Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының қызметкері Ақниет Құдайберген есірткіге жол жоқ акциясына екінші рет қатысып отыр. Бүгінгі акцияға есірткінің адам өміріне зиян екенін дәлелдейтін және есірткінің алдын алуын насихаттайтын кітаптар алып келген. Кітапхана қызметкері осы кітаптар арқылы халықты салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Қазіргі кездегі белең алып тұрған мәселе болғандықтан есірткіге жастарымыздың көптеп кетіп жатқандығы бізді әрине алаңдатып отыр. Ол тек бізді ғана емес, барлық әлемдегі өзекті мәселелердің бірі болғандықтан біз осы шараны ұйымдастыруға өз үлесімізді қосайық деп шештік.
Есірткі сана-сезімнің күйін өзгертіп, миға зиянды әсер ететін және оған әдеттендіретін заттардың ірі тобы. Әсет Әубәкіров бала күннен спортқа жақын екенін айтады. Еліміздің болашағы келешек жастардың қолында. Сондықтан да жастарды тәрбиелейтін осындай іс-шаралардың елімізде жиі болып тұратынына қуаныштымын, дейді Әсет. Жаман нәрсе ол деген, мысалы біз жас ұрпақ, мысалы есірткі қолданса кейінгіде вообще жаман болады. Тырсамыз енді біз ешқайсымыз ондай аулақпыз, бәріміз осы спортпен айналысамыз, осындай жұмыстар істейміз. Нашақорлық әлеуметке ортақ проблема. Қоғамның дерті жер бетінде миллиондаған өмірлерді алып кетіп жатқан. Бұл ауру әлемдік трагедия, дейді акцияны ұйымдастырушылар. Іс-шараның негізгі мақсаты мемлекетіміздің ұлттық қауіпсіздігіне қауіп-қатер төндіретін әрекеттердің алдын алу. Жеке құрам арасында есірткі қолдану фактілерін болдырмау және салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда футболдан аула клубтары лигасының үздіктері анықталып, облыстық арай 2017 спартакиадасының жүлделері де өз иелерін тапты. Дәстүрлі спорт апталығы қарсаңында 2017 жылғы жазғы ойындарда өз мәресіне жетіп, жылдың үздік спортшылары анықталды. Үлкен спорт жұлдыздарының алғашқы баспалдағы ауладан басталады. Осыдан бірнеше жыл бұрын қалалық әкімдік футболдан аула клубтарының спартакиадасын ұйымдастыруды қолға алып, жас спортшыларға үлкен мүмкіндік берген. Осымен 4-ші жыл үздіктердің қатарынан түспей жүрген Барыс аула клубы биылда 100-ден жүйрік шықты. Жеңімпаз команданың капитаны Азат Оңғарбаев есбілгелі аула спортына ден қойып, аз уақыт ішінде жоғарғы нәтижеге жетіп отыр. Ал үлкендер арасындағы аула клубтарының бәсекесінде Баракат командасы қарсыла шақ келтірмесе, орта жастағы клубтар арасында Казмес командасы үздік деп танылды. Өз кезегінде ұйымдастырушылар тарапынан жеңімпаздарға 50.000-нан 100.000-ға дейін ақшалай сыйлықтар мен медальдар табысталды. Айта кетейік, спорт мерекесі қарсаңында облыстық арай 2017 спартакиадасы да өз мәресіне жетіп, үздік спортшылар ұлықталды. Дәстүрлі спорт мерекесінің соңы жергілікті гимнастар мектебінің шағын қойылымдарымен жалғасты. Осылайша 2017 жылғы жазғы спорт ойындарын қорытындылаған қарағандылықтар тек бұл күн емес, жыл бойы саламатты өмір салтын ұстанамыз деп тарқасты. Жанайдар Мәкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал футболдан ел премьер-лигасының 24-ші тур аясында қарағандылық Шахтер алматылық Қайратқа қарсы ойнап, 3-1 есебімен ұтылды. Сырт алаңда өткен тартысты ойында кеншілер сапынан тек Марк Астанаевич қана көзге түсіп, жалғыз голдың авторы атанды. Турнир кестесінде үздік үштіктен түспей келе жатқан алматылықтар кеншілер командасымен өткен ойында бар өнерлерін ортаға салды. Ойын басынан-ақ допқа иелік еткен қайраттықтар алғашқы кезеңнің соңына дейін Шахтерді біраз қыспақ қалды. Бірақ ойынның 42-ші минутында алаң иелерінің болмашы қателігін сәтті пайдаланған Марк Астанович алғашқы болып есеп ашты. Өкінішке қарай бұл гол кездесуде қарағандылықтар үшін алғашқы және соңғы болып қалды. Алғашқы таймда доп жіберіп алған алматылықтар екінші кезеңде бар қаһарына мінді. Жекелей ойын өрнегімен көзге түскен Исаил Барбоза есепті теңестірсе, 66-ші минутында Жерард Гоу тағы бір допты Шахтер қақпасына тоғытты. Ал ойынның соңына қарай қайрат қорғаушы Елдос Ахметов ойын нүктесін бір жола қойды. Қорытынды есеп 3-1. Ойын соңында өткен баспасөз мәслихатында Шахтер жаттықтырушысы Сауле Шермиалес қайрат футболшыларының жеке ойын тәжірибесін айрықша атап өтіп, бұл тұрғыда командасының сәл осал болғандығын жасырмады. Айта кетейік, жерлестеріміз енді 25-ші тур аясында 10-ші қыркүйек күні Ақтөбе қаласына аттанады.
Сенайра Макендастан Шани, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.